Статистикаға сәйкес бізге тартымды сұлу адамдарға сену әлде қайда оңай. Ал күлімсіреу адамды өзіне тез баурайды. Өйткені егер сыртқы келбеті әдемі болса, ішкі әлемнің көрінісі де әдемі. Онда қорқатын ештеңе жоқ деп ойлап жатамыз. Әдемі қыздар әдетте ақымақ болып келеді, ал ақымақ қауіпті болуы мүмкін емес деген қате пікірде болып жатамыз. Сәлем достар, сіздер Детектив қазақша арнасындасыз. Мен сізді өз арнамда көргеніме өте қуаныштымын. Бүгін сіздерге Кореяда сыртқы түрі қаншалықты тартымды болса, соншалықты қатыгез болған Корей әйелінің қылмысы туралы айтатын боламын. Корей елінде адам өлтіргендер олардың психопатия деңгейін анықтайтын сынақтардан өтеді. Моральдық нормаларды, ауытқуларды, эмпатияны және барлығын тест арқылы талдап береді. Сотыста бүгінгі бейнебаянның кейіпкері Эон ханым түрмеде осы сынақтан өткен кезде нәтиже барлық ұпайлар бойынша сәйкестік көрсетті. Ол 25 және одан да көп ұпай жинаған адамдар қауіпті маньяк деп саналған кезде ол мүмкін болатын 40 сұрақтың 40 ұпайын жинаған. Бұл деген сөз, ол оның өте қауіпті екендігін көрсетеді. 2005 жылы Ганнам ауданындағы ауруханалардың бірінде өрт шығады. Бақытына қарай өрт дабыл қағып, клиника қызметкерлері дұрыс әрекет жасап, ауыр қайғылы оқиғаның алдын алады. Ешкім зардап шекпейді. Алайда, тез арада жеткен өрт сөндірушілер қылмыс орнында қасақана өрт болды деген болжам жасайды. Өрт шыққан дәліздегі еденнен қатты бензин иісі шыққан. Бейне бақылау камераларының жазбаларын тексергеннен кейін полиция қызметкерлері күдікті әйелді байқайды. Өрт қоюшы 28 жасар Эом есімді әйел болып шықты, және ол ұсталды. Бірақ оны полиция анықтаған кезде оның ерекше күтімді қажет ететін баланың анасы екенін біліп, олар тергеуді күдіктіні қамауға алмай-ақ жалғастыруды ұйғарды. Полицейлердің оған неліктен жұмсақтық танытқанын айту өте қиын. Өйткені бұл Эом ханымға қатысты бірінші оқиға емес еді. Оның адамдарды өзіне баурап алатын ерекше қасиеті болды. Тек әйелдің інісі полицияға жүгініп, тергеушілердің оның әпкесіне жақын адамдардың барлығы неліктен азап шегіп, өліп жатқанын анықтауын өтінеді. Детективтер бұл істі жан-жақты зерттеп қолдарына алады. Эом орташа табысы жақсы отбасында дүниеге келген. Ол 3 баланың ішінде жалғыз қыз болғандықтан ата-анасының назарынан тыс қалған емес. Эом мектепті бітіре сала үйінен қашып кетеді. Ата-анасы оның оқуын жалғастыруын қалаған кезде қыз өмірде өз күшімен тез табысқа жететініне сенімді болды. Солай Эом сақтандыру компаниясына жұмысқа орналасады, және оның табиғи харизмасы мен тартымды келбеті болғандықтан көп ұзамай бұл жұмыста жетістікке жетті. Эом ұзын, сымбатты, өте әдемі болды. Өйткені заңдар кодексіне сәйкес қылмыскердің суретін сол қылмыскердің рұқсатынсыз жариялауға болмайды. Эомның нақты фотосуреттері еш жерде жоқ, папарацци жамылған әйелдің бетін ғана түсіре алды. Дегенмен, оның туыстары, отбасы мүшелері білетін адамдар оның өмірде Пак Тин-чи актрисасына ұқсайтын, яғни ол шынымен де өте қатты әдемі болғандығын айтады. Ол көп жұмыс істемей өз ғашығын есімді жігітті кездестіреді. Айтпақшы, бұл оның бірінші күйеуінің тегі. Бұл қылмыскер Кореяда осы есіммен белгілі болды. Жас жігіт ақыл-ой кемістігінің жеңіл түрігімен ауырды, бірақ оның сырт келбетіне ешқандай әсер етпеді. Жігіттің отбасының табысы, қаржылық жағдайы жақсы болды, бірақ Эом жігітті екеуінің арасындағы шынайы махаббат екеніне, оның жан шарын кездестіргеніне сендіре білді. Ерлі зайыптылар үйленді, олардың қызы дүниеге келді. Сыртынан олар бақытты отбасы сияқты көрінді, бірақ идиллия ұзаққа бармады. Алдымен бала небәрі 3 жаста қайтыс болды. Ол құлап кетіп қаза болады. Ал кейбір ақпарат көздері қыздың балабақшадағы сырғанақтан абайсызда құлап кеткенін айтады. Ал кейбір мәліметтерде қызды үстел үстіне анасы отырғызған, содан бала еденге құлаған. Бұл жерде анасы өзі өлтірді ме ешкім білмейді. Мүмкін ол ана болудан шаршаған болар, мүмкін оған ауыртпалық түсірген отбасылық өмірден шаршаған болар. Қалай болғанда да полиция бұл оқиғаны жазатайым оқиға ретінде тіркеп, тергеу жүргізбеді. Содан кейін оның күйеуінің денсаулығына байланысты проблемалар басталып, күйеуі бір күні кешке қатты құлап, миы шайқалып есін жоғалтады.
Миы шайқалғандықтан ол ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлер оның бірдеңе қабылдағанын, қандай дәрі-дәрмекті ішкенін сұрағанда, ер адам бір күн бұрын қандай да бір таблетка қабылдағанын айтады. Өйткені ол тым көп тамақ қабылдаған. Кешкі аспен оның сүйікті әйелі күйеуінің асқазаны ауырмасын деп уайымдап, оған дәрі берген. Бірақ күйеуінің есінен танып қалуының нақты себебін дәрігерлер де анықтай алмайды. Эом күйеуін уайымдап, оны ауруханада қарап, дәрігерлер мен емхана қызметкерлеріне өте қамқор және сүйіспеншілікке толы әйел болып көрінеді. Эом күйеуі түзелгеннен соң үйіне алып кетіп, оған күтім жасайды. Ал күйеуінің барлық туысқандары оған уайымдамайды. Себебі Эом шын ниетімен оның күйеуінің жағдайына шынымен алаңдайды деп санады. Және оны мүмкіндігінше тезірек сауығып кету үшін қолынан келгеннің бәрін жасайды деп ойлады. Бір күні күйеуінің жағдайы жақсара бастағанда таңертең жаңа мәселе пайда болды. Ер адам оянып, көзін аша алмай қалады. Шошып кеткен әйелі оны дереу ауруханаға апарады. Ол бір түнде соқыр болып қалғаны белгілі болды. Оның екі көзі қатты қабынудың нәтижесінде көру қабілеті нашарлаған. Бұған уайымдап, Эом күйеуіне ары қарай қамқорлық жасауға бекініп, ер адамды қайтадан күтім жасауға үйіне апарады. Бір жыл ішінде ер адам тағы 3 рет ауруханаға түсті. Алғашында үйге жедел жәрдем келіп, беті күйіп қалған соқыр адамды көреді. Әйелі алаңдап, әбігерге түсіп, 1 минутқа ғана шығып кеткен. Ал күйеуінің тағы бір рет қайнаған майды құйып алғанын айтады. Тағы бірде ер адам абайсызда пышаққа соғылып, ауруханаға түседі. Күйеуі қайтадан жақсы болып, әйелі оның телефон қоңырауына жауап беру үшін сыртқа шығып кеткенін айтады. Ер адам ауруханаға түскенде пышақты 3-ші рет үстелдің үстіне қалдырған. Ол абайсызда өзін тағы да пышақпен пышақтап алады. Содан күйеуінің терісі инфекциядан қабынып, оның ағзалары істен шығып, ол операция үстелінде қайтыс болады. Жесір қалған әйел ешқандай күдік тудырмайды, өйткені ер адам соқыр болды. Эом ешқашан күйеуіне қатыгездік көрсетпеді, ол әрқашан мейірімді әйелдің рөлін шебер ойнады. Шын мәнінде Эомды ақша ғана уайымдататын. Ол қымбат, тіпті сәнді заттарды, фирмалық сөмкелерді, сәнді парфюмерияларды, ең жақсы әшекейлерді, киімдерді жақсы көретін. Және бәрі жақсы болар еді. Бірақ ол үлгілі отбасының анасы болып көрінуден шаршайды. Эом сақтандыру компаниясында жұмыс істеді. Және егер күйеуі кенеттен соқыр болып қалса, ең көп төлемдер алатынын білді. Ол қылмысты ұсақ-түйекке дейін ойластырды. Алдымен күйеуі тежеліп, ұмытшақ және есін жоғалту үшін антидепрессанттармен толтыра бастады. Содан кейін ұйықтататын таблеткалар. Ал байғұс күйеуі ұйықтап қалғанда көзін түйреуішпен тесіп, қатты ісік пайда болады. Қайнаған маймен күйіп қалу және одан кейінгі оқиғаларды айтудың қажеті де жоқ. Пышақпен жарақаттану да кездейсоқ емес. Тіпті әйелі де кінәлі деп ешкім ойлаған да емес. Нәтижесінде Эом $200 мың, яғни 95 миллион теңге төлем алып, біраз уақыт бұл ақшаны оңды-солды жұмсап, еш қиындық көрмеді. Бірақ ол біраз уақыт бойдақ болу мүлдем тиімсіз және сұлулық мәңгі емесін біліп, қыз бірінші күйеуі қайтыс болғаннан кейін 1 жыл өтпей жатып, қайтадан жігіттермен кездесе бастайды. Эомның жаңа жігіті пайда болды. Ерлі-зайыптылар түнгі клубта кездеседі. Қарым-қатынас тез дамиды. Олар көп ұзамай бірге өмір сүре бастайды. Өйткені Эом жүкті болды. Екінші таңдалған тегі Лим болды. Бірақ көп ұзамай бұл күйеуі де кенеттен есінен танып қалған кезде, құлап жатқанда өзін-өзі соғып, миы шайқалып ауруханаға түседі. Оның қамқорлық танытып, үнемі қасында болған жас жүкті әйелі болды. Оның жігіті мен оның отбасының жүректері жай ғана балқып кетті. Сөйтіп күйеуі тағы 1 айдан кейін орнынан тұра алмай қалады. Ер адам қиналып оянады. Ерлі-зайыптылар асығып ауруханаға түсті, бірақ тым кеш болды. Оның көзін құтқару мүмкін болмады. Кенет соқыр болып қалды. Тағы 2 айдан кейін екінші күйеуі де тері инфекциясынан органдары істемей қайтыс болады. Ал жаңа күйеуінің туыстары екінші рет ештеңеден күдіктенбейді. Өйткені ол қатты жылап, аянышты кейіпте болды. Күйеуінің ата-анасы қызға сенгені сонша, олар тіпті оған баланы алдырып тастауды ұсынады. Өйткені ол өте жас, мүмкін ол қайтадан бағын кездестіріп бақытты болар деп ойлады. Бірақ ол бұған үзілді-кесілді қарсы болды. Уақыт өте келе, шамамен 1 жылдан кейін Эом ханым оған жаңа табыс көзін табу керек екенін түсінеді. Қайта үйленіп, идеалды және қамқор әйелдің рөлін ойнау шаршатқан секілді.
Сондықтан ол жаңа ойын жүзеге асыру үшін туыстарын пайдалануға шешім қабылдайды. Сосын бір күні ол үлкен ағасына өзі дайындаған шайын ұсынып, отбасының үйіне қонаққа барады. Әрине, сусынға ұйықтататын таблеткалар қосылған еді. Ал оның туысқандары ұйықтап жатқанда ол анасының көзінің шприцтің енесімен тесіп, оны ауруханада соқыр етіп жеткізеді. Сөйтіп ол қайтадан қамқор қыздың рөліне енеді. Сақтандыру компаниясы қарт анасының барлық шығынын төлеп береді. Бірақ Эом анасына қажетсіз уайымдармен ауыртпас үшін бәрін өзі жасайтынына сендіреді. Сөйтіп анасын үйін сатуға көндіреді. Ол іс жүзінде мүлікті сатып, ақшаны өз қалтасына басып қалады. Әрине, туысқандары жылжымайтын мүлікті сатудың қалай жүріп жатқаны туралы сұрақтар қоя бастайды. Ол туыстарының сұрағы таусылмайтынын біліп, Эом ағаларын тағы да мас етіп, отбасынан құтылуға тырысады. Ағайындыларды ұқтатып, ол үйді өртеп жібереді. Бірақ бұл жолы ол қате есептеді. Үлкен ағасы жеткілікті мөлшерде дәріні ішпей, інісін оята алады. Екеуі де ауыр күйік алып өрттен шығып үлгереді. Сол кезде сақтандырудан Эом 200 миллион вон, яғни 70 миллион теңге көлемінде сақтандыру төлемін алады. Сөйтіп, Эом үйін өртеп жібергеннен кейін қайда барарын білмей, екінші анасындай болған бала күнгі күтушісінің үйіне барады. Ол жағдайы жоқ екен, баласы мүгедек екенін айтып паналатуын сұрайды. Оларға жаны ашып, әйел жалғыз басты ана мен ұлын онымен бірге бір ай тұруға келіседі. Бұл мерзімде пәтер тауып аяғынан тұруға жеткілікті деп ойлайды. Күтуші мен күйеуі Эомның баласын қарауға көмектеседі, ал ол болса клубтарға барып көңіл көтеріп жүреді. Уақыт өтіп жатты, ал Эомның үйден көшетін түрі жоқ. Ол одан қашан кететінін сұрағанда әрдайым бір сылтау ойлап тауып отырды. Сол түні күтушінің үйінде өрт болып, әйелдің күйеуі көмірқышқыл газын жұтып, оның жүрегі шыдай алмай ер адам қайтыс болады. Содан кейін әйел Эомды мүлде көрмейді. Кейіннен әйел Эомның өзінің картасын ұрлап, ақшасын пайдаланғанын біледі. Соған қарамастан күтуші оны тағы да аяп, баласы екеуін аяғынан тұрмайынша қасында болуды ұсынады. Сөйтіп әйелге тағы да ұйықтататын дәрі беріп, әйел ұйқыға кеткенде көзін түйреуішпен тесіп, соқыр етіп тастайды. Әйел бірдеңе дұрыс емес деп күдіктеніп, Эомға ауруханаға келмеуін сұрайды. Эом әйелден күдіктеніп, оны өртеп жіберуді ойлайды. Ол солай ауруханада өрт ұйымдастырады. Тергеу жүргізіліп жатқан уақытта баласының жағдайы нашарлап, Эомның баласы қайтыс болады. Бірақ ол өздігінен қайтыс болды ма, әлде қасақана ма, бұл жағдай белгісіз. Тек Эомның ағасы полицияға хабар бергеннен кейін ғана тергеу басталады. Нәтижесінде оның бұрынғы некелері шығады. Барлығын бірдей өлгені күдік тудырады. Солай ол тергеуге алынып, сотқа Эом наркотик қабылдаған, оны ауруханаға жатқызуын сұрайды. Бірақ экспертиза оның таза екенін дәлелдеп шығады. Эом бәріне өзінің марқұм күйеуін кінәлап, жиналғандарды өзінің осы жағдайдың бақытсыз құрбаны екеніне сендіруге тырысты. Бірақ әрине оған ешкім сенбеді. Нәтижесінде ол өмір бойынан бас бостандығынан айырылды және қазіргі уақытта бұл қауіпті әйел түрмеде жазасын өтеп жатыр. Достар, егер видео ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.